Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бека ТВ арнасы. Достар, бүгін біз өте керемет челлендж орындайтын боламыз. Ол челлендж — рейтингте тек қана көк зонаның лутымен топ 1 алу челленджін орындайтын боламыз. Ендеше, Panda, кеттік. Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting off licks in the bando. Legacies. Достар, мінекей, біз самолет кетіп бара жатыр уже. Көк зона Марс летеді екен. Менің любимое текущее место дейді әйтеуір. Сол жаққа қарай түсетін боламыз. Бірінші болып мына жерде вышка бар, соған қарай барайық. Так, достар, изи топ аламыз. Қараңыздар, достар, 36 адам бар. Шок болдым, достар, өзім де. Қараңыздаршы, 36 адам. Е, ойынның басталған енді рейтингте и то. Мына жерге түсейік. Мина алдық және де бірінші шлем, бір граната. Достар, енді бұл жерде алғаныма ренжімеңіздер. Біз осы жерде қазір минаны тастаймын, гранатаны ойынның жартысына тастайтын боламын, қолданбаймын. Біз тек қана көк зонаның лутымен ойнайтын боламыз. Давай, көк зона от души лутать етіп алайық. Әдемі, әдемі скар шықты. Скармен ойнаймын, дальность 2 нормальный сияқты. Обрез патронмен МК. Так, магазин 3, изи. Ал енді қазір осы сумка нормальный, екінші уровень. Е, краник, осының пайдасы тиеді 100%. Сен осыны алайық, патрон тастайық, дробаштың керек емес. Дробаш шығып қалса, тағы да шықпайтын болса, дробаш тастайтын боламыз. Патрон тағып алайық. Магазин 3, екеуі ема, изи ғой, достар. Топ 1 алатын боламыз. Давайте, достар, сәл сәл өткізіп жіберейін. Бәсе, жаңадан мен шықпадым ғой М 40. Е, болды, достар, топ 1 изи. Енді дробаштың патронын тастап тастаймыз. Нормально, нормально. Ей, ема, 12 патронымызды құртып жібердік. О, изи, давай, стенка. Нормально, достар, екі стенка ойынға топ 1 алуға нормально жетеді. 4 икс таба алайық. Нормально, нормально. Біздің лут өте керемет, изи, достар. Дуло 3, барлығы бар, үш стенка бар, достар. Бізге одан басқа не керек? Бронежилет 3, шлем 3, 8 аптечка, 323 патрон скарда. Өте изи, достар. Ойбай, Марс электрикті полностью өзіміз тонадық қой. 100% киініп алдық. Енді топ бұрамайтын болсақ, ойбай ау, не істейміз енді? Давай, давай, топ 1 аламыз. Кәдімгідей ғой, ана адам өлтірмей ойын болмай кетсе, ойбай, сөз таппай қалады екенсің, не айтарымды білмей. Давай, давай, тағы да шама шама өткізіп жіберейік. Достар, мінекей, үйге жетіп, енді үйде не бар екенін, луттарды көріп қайтайық. Только мен наушник алуыма болады. Наушник енді ол ештеңе емес, только ана обмен ететін ғой. Оны барлығыңыз білесіздер. Міне, достар, үйден ешқандай заттар алмаймын. Только жай ғана просто көрейік, тон алған ба, тон алмаған ба. М 40-та 98 ақ патрон бар екен, нормально, ближнего жетеді деп ойлаймын. Все, давай, үйден шықтық. Жай жаймен сол прямой бара берейік, адам болып қалар. Зона әлі үлкен екен, ойбай, 12 адам қалды. Достар, изи топ 1, мен сіздерге айтайын. Қой, енді барып машинамен бір екі рет гулять етіп қайтайық. До конца осы не не спорткар дейді ғой. Достар, осы жерде мен тастап кете салайын, керек емес. Мина, бір минаны тастаймын, ең басында тұрмын, мина мен граната. Все, достар, тастадым. Тек қана көк зонаның луты дәл қазір менде. Сонымен айыратын боламыз. Қайда барамыз енді? Әр жақтағы вышкаларды тексеруіміз керек. Бақандай он ақ адам қалды деп қояйық та. Достар, авиапосылка түспен, сол авиапосылканы барып көріп қайтайық, ішінде не бар екенін. О, рикшада адам жүр ғой. Ей, братан, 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 эй, стенка. Ух, до конца. И хедшот, достар, изи ғой просто. Енді ішінен дым ала алмайды екенбіз. Бронежилет, ойбай, бронежилет, үш глушитель, әдемі, әдемі. Стенка, граната, бәрі бар екен ада. Қайтеміз енді? Челлендж орындадық, достар. Сіздер қандай қандай челлендж орындайық, соны да комментарий жазып кетіңіздер. Мен орындайтын боламын қолымнан келгенше. Рейтингте де орындай беремін, рейтинг маған қызық емес, бірақ гранд мастерге апаруым керек. Давайте жаңағы авиапосыл жаққа қарай жай осы жақтан өтіп бара жатырық. О, соғысып қалдық қой. Жай, жай, баллон бұрайық, бұрайық. Нормально, нормально, давай, давай. Эй, братан, давай, давай. Той, түсші. Покинут. Е, бәсе. Е, мынау жүрмейді ғой. Қазір сол сіздерге заң бір тактика көрсетемін. Үйреніп алыңыздар. Осылайынан барасыздар да, өйстіп айналып айналып келесіздер да. Осылай кеп, тақ еткізіп бір соғасыздар. Артқа жүріп қоясыздар да, барып Ламборджини мініп кетесіздер. Көрдіңіздер ма, достар, изи тактика. Все, давай. О, дрон пайда болды, бәсе, дұрыс болды ау. О, артта машина жүр ғой. Түсіп қалайық, түсіп қалайық. Ей, ей. Дәлделінбейді екен. Стенка қояйық. Ема, қағып кете жаздады. До конца, до конца, до конца. Е, жарылмай қалды. Братан, жарыл, машина. Ух, жарылды. Ема, достар, 27 жаннан жеткен, әдемі дальность. Көбейден болғанда қазір 15 жаннан ба жететін еді. Нормально, нормально, тағы да атып көрейік қазір. Қанша урон жеткен шынымен. О, изи, достар, 28, 28 жаннан. Осы адамды өлтіретін боламыз, давай, изи ғой, достар. Топ 5-ке кіреміз. Все. Достар, топ 5-ке кірдік, челлендж орын. Енді біз топ 1 деп айтқан болатынбыз. Топ 1 алу біздің міндетіміз. Сондықтан біз топ 1-ді изи алатын боламыз. Нормально, нормально, лут жаман емес. Давай, енді жүрейік. Мына авиапосылканы көріп қайтайық. И бронежилет 4, гроза, нормально, жаман емес. Жүз ана вышкада адам бар ма, жоқ па, жай байқайық, минасын көрейік бірінші. Оп, мина жоқ. Давай, давай. Адам бош хотя бы, братан. Ешкім жоқ. Тупо, тупо, тупо. Давайте ана төбе жақта бір көріп қайтайық. О, адам М40, а, жоқ, оқ құртпай қояйық, қатып қалған ғой анау. Ема, братан, ау. Қатып қалған деп ойлап сен М40 пен атпай, оқ патрон құртпайын деп асықпай басына дәлдеп жатсақ, қимылдап кеттің ғой. Базар не, қатып қалмапты ғой. Все нормально, нормально, достар, үш килл, топ үшке кіріп тұрық. Е, братан, е, давай, давай. Нормально, оттяжка, стенка қояды. Изи, стенка жарайық. До конца, до конца. Е, артынан тағы бір стенка тұр екен. Краник пайдасы, давай, писк. Е, достар, килл. Көрдіңіз бе, достар, мен сіздерге жаңа ойынның басында айттым, осының пайдасы тиеді деп. Міне, өте керемет пайдасы тиді. Қазір лутын бір көріп алайық, лутать етпеймін. Сковородка, е, мынаны да лутсын. Стенка, граната. Әдемі, әдемі. Бір ғана адам қалды, достар. Өзіміздің Ламборджини дей ма, спортка дей ма, давайте соған мініп алып, гулять етіп, адамды іздеп қайтайық. Нормально, нормально. Достар, топ бірге изи кірдік, өйткені өңшең боттар түскен сияқты болды маған. Білемін, барлығын оп оңай өлтіріп жатырық. Давай, нормально, нормально. Бронч, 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 давай, давай. Е, адам, адам, оң жақта. Талдың артына барып тұрайын, өліп қалармын тағы. Е, мынау бот қой мынау. Ей, тоқта, атпа, атпа. Отырып тұрайық. Достар, жаңа прикол ұстаудың арасында бот қой мынау, әлі атып тұр. Граникпен өлтірейік бұны, жай прикол ұстап. Ей, у. Е, қалай мынау бот түсіп жатыр бізге? Мынау бот қой мынау, атып тұр әлі. Достар, изи топ бір. Смело лайктарыңызды басып кетіңіздер. Уф, оп оңай топ 1 болды ғой. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнаған болса, смело лайктарыңызды басып кетіңіздер және де каналға тіркеліп, колокольчикті шылдыр етіп қосып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Бека ТВ арнасы. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.